сіздерге бүгін мен қандай ошибка туралы айтайын деп тұрмын. Фикус мини көлі. Міне бір рост 80-90 сантиметр болып қалады және де өте үлкен құмырада отыр. Біріншіден, екіншіден мынаны қараңыздар. Мына қыш және құмарсыз су топырақ дұрыс таңдалмаған құмыра до такой степени қараңыздар. Просто так могу көтеріп мына әшейін ғана жай құмыра жоқ орнына қоя салған құмыра сияқты. Енді үлкен ошибка қателіктен туындайтын гүлге зиян қалай келтіреді және ол гүл қалай сигнал береді, қандай белгі береді. Қараңыздар, уақыт өте келе топырағы құмарсыз болған кез келген гүлді міне осы фикусының орнында қараңыздар, мынандай бақалары өспейді, зәңгілеу кетіп қалады. Яғни ростын тоқтатып тастайды. Біріншіден бар бақалалар, үшінші екіншіден мынандай точка росттары өсетін жапырақтарымен осындай совсем кішкентай болып қалады. Вообще кішкентай болып қалатынын қараңыздар. Хотя бы қанша жылдық үлкен роста тұрған фикус мелания, бірақ та қателігі осылай білдіреді. Үшіншіден жапырақтарының барлығы тамыры дұрыс развивай кете алмаған, яғни тамыры дұрыс шығарып өсе алмаған гүлдің скучка кетіп қалады. Міне өйткені оған дұрыс суарған кезде де су бармайды. Скучка кеткеніз мынандай бүрініп қалады. Мұндай негізі фикус меланидің жапырақтары осылай жайылып тек қана осылай формада тұру керек. Қайық сияқты мынандай жапырақ, қайық сияқты және жапырақтары кемінде осындай болу керек. Үлкендігі ең кіші жапырағының, ал қазір ең кіші жапырағының размерін қараңыздар, совсем дұрыс емес және өсе алмай тұр. Одан кейін үшінші белгісі жаппай осындай ағаштарында бірінен соң бірін осылайынан жапырақ тастай бастайды. Осындай белгілерімен білінеді. Тек осындай қателік болмасын деп сіздерге видео шығарып жатырмын. Ең бірінші менің каналымды көрсеткенде шымтезек қосылған универсальный құмарлы топырақ, өте жеңіл топырақ керек. Одан кейін дұрыс таңдалған құмыра қажет. Сосын суару уақытысын және суару аралығын өте қатты қадағалау керек. Одан кейін ерсаптың оның дамуының бірінші дамуын есептей тұрып кәдімгі душқа сыртқа жылы күні шығарып алып пульверизаторымызбен толықтай құмыраның топырағын жауып тастап целлофанмен суарып жуындыру керек. Шаңның барлығынан тазарту керек, микробтардың барлығынан. Одан кейінгі жасалатын этапта ерсаптың дайын өнімімен обработка жасау керек. Яғни кішкене стимулятор беру керек гүлге. Төртінші жасалатын этап бұл гүлге витамин су. Сонда ғана бұл гүл бір жылдың ішінде, яғни бір жазда бойын жақсылап тіктеп фикус мелания болып тұратын болады. Сіздерге осындай ақпаратпен бөліскім келді. Келесі видеода кездескенше қош сау саламатта болыңыздар.